петропавлдық бұлғары қолғап шебері наталья богданова кезекті алтын жүлдеге қол жеткізді бұл жолы ол бокстан әйелдер мен ерлер арасында өткен халықаралық елорда кубогы турнирінде топ жарды айта кету қажет аталған жарыс биыл бас қалада тұңғыш рет ұйымдастырылды оған он елдің намысын қорғай келген шаршы шебері қатысты арасында талай додада атой салған кубалық қабыландар мен Өзбекстанды үздіктер болды сайыста солтүстік қазақстаннан наталья богданова жалғыз өнер көрсетті дей тұрғанмен алпыс алты келі салмақ дәрежесінде бақ сынаған бұрымды барлық қарсыласын қоғадай жапырып жеңіс тұғырының ең биік сатысына көтерілді финалда жуан жұдырықты қытайлық қызды опай сандары бойынша жеңді боксшы тамыз айында кезекті оқу жаттығу жиынына бақ, италияда спортшы қазан айында өтетін азия чемпионатына дайындалады